Қайырлы күн, назарларыңызда Smart Алматы бағдарламасы, және мен Руслан Өтепбай. Қазпошта қалалар мен ауылдарды, елдер мен континенттерді байланыстырады. Қатынасу үшін уақыт пен арақашықты қысқартады. Қазақстандықтарға пошта және қаржы саласындағы заманауи, қолайлы, сапалы өнімдермен және сервистермен қамтамасыз етеді. Бұрындары сәлемдемені басқа қалаға жөнелту 3 күннен 7 күнге дейінгі уақытты алатын, ал шетелден келетін сәлемдемені айлап күтетінбіз. Онымен қоса почта бөлімшесінде ұзақ кезекте тұрасыз. Қызметкерлердің барлық сәлемдемелер ішінен қажетін табу тағы уақыт алатын. Бірақ цифрландыру заманында бұл кезеңдердің барлығы да жеңілдетілген. Мен өзім бала кезімде еске алайын. Баяғыда қазпоштада кезекте тұру бар еді. Қағазбен жұмыс істеу өте көп еді. Оператор саны көп еді. Қазіргі енді цифрлық экономикаға өте отырып, жаңағы барлық өзіміздің қызметтерімізді серпінді түрде көрсету үшін біз инновациялық технологияларды енгізіп отырмыз. Енді былай салыстыра кетсек, қызмет көрсету сапасы жоғарылады. Онымен қоса клиенттердің де көлемі көбейді. Енді цифрландыру арқылы біз қағаз жүзін төмендеттік. Деректеріміздің барлығы электронды түрде сақталады. Қызметтердің көбісі клиенттер өздерінің қызмет көрсету арқылы жедел және серпінді өтеді. Өйткені бұл айырмашылық өте айқынды білінеді. Бүгінде пошта бөлімшелерінде сәлемдемелер супермаркеті, төлем терминалдары, PostKZ мобильді қосымшасы, цифрлы кеңселер, сәуле цифрлы кеңесшісі пайда болды. Бұл жаңашылдықтардың барлығы клиенттерге сапалы қызмет көрсету мақсатында жасалуда. Цифрландырудың барлық қосымшалары енгізіліп жатқан жаңа поштаға кірудің өзі керемет әсерге бөлейді. Бұл цифрлық офистер дәстүрлі біздің бөлімшелерде 20 адам жұмыс істесе, соны айырбастау, соны алмастыру ретінде ойлап табылған нәрсе. Біздің тұтынушыларда жаңа цифрлық офиске келген кезде белгілі бір оборудованияда сұрақтары болуы мүмкін. Сол кезде жаңағы интеллектуалды көмекші Сәуле сұрақтарына жауап беріп, қай оборудование, қандай қызмет атқаратын туралы мәліметтер береді. Онымен ақылдан сөйлесе отыра, содан біліп керек нәрсесін тұтынушы барып қызметін ала берсе болады. Қазпошта бөлімшелері цифрлы кеңселерге ауыстырылуда. Мұнда келушілерді цифрлы кеңесші Сәуле қарсы алады. Ол клиенттерді жаңа кеңсемен таныстырып, қажет болса, мұнда қандай қызметтерді алуға болатынын айтады. Егер де келуші қандай да бір сұрақ қойса, Сәуле оған егжей-тегжейлі жауап береді. Ол келушінің мақсатына қарай терминалдардың біріне немесе поштаматқа жол сілтеуі мүмкін. Мұнда кеңесшілер саны шектеулі. Себебі бұл адамдардың өз-өзіне қызмет көрсетуіне негізделген ерекше кеңсе. Қазпошта қызметкерлерінің айтуынша, жоспарлау кезеңінде мұнда келушілерге көмек беретін адам қою қарастырылмаған. Кейіннен мұндай қажеттілік туындайтынын ескеріп, бір қызметкерді орналастыруға шешім қабылдаған. Бұның басты мақсаты, біз өзімізге жаңа экономикалық стратегия бойынша біз былайша айтқанда армандадық. Біз осы қоғам, біз Қазпошта акционерлік қоғам қалай дамыса екен, біз келесі этапқа қалай өтсек екен деп біз алдымызға стратегия қойдық, мақсат қойдық, анализ жасадық, қандай қызметтер атқарылып жатыр, қандай қызметтер сапасы нашар екен. Соны енгізе отырып, біз үлкен анализ жасадық. Біз жаңағы Еуропадан, Жапониядан технологиялар дамыған жерден бізде былай айтқанда мысал алдық, олардың қалай жұмыс жасайтынын. Мысалы, қазір айтқанда роботтар болсын, терминалдардың болсын, Еуропа қалаларында, Жапония қалаларында олар енгізіліп қойған. Біз соларға мысал едік, бізде өзіміздің қоғамымызда біз бірінші компания болып осындай жаңа еңбек жатырмыз. Бұл біздің жаңа армандарымызды, алдымызға қойған мақсатымызды біз былайша айтқанда орындап жатырмыз десек болады. Сонымен қатар, бұл кеңселерде роботтар қызмет атқарады. Бүгін тек балалардың ермегі болған роботтар жақын арада тұтынушыларға көмекші болатынына сенімдіміз. Тұрғындарға мұндай жаңашылдықтарға үйренуге уақыт керек. Көңіл күйіңіз болмаса, қалаған тақырыбыңызды әңгімелесеңіз болады. Оған қоса, роботтардың бағдарламасына арнайы параметрлер енгізілген. Мысалы, кейбір қызметтерге қандай тарифтер қолданылатыны туралы, почтаматтан сәлемдемені қалай алып кету керек, немесе қалай жіберуге болады, банкоматты, төлем терминалымен қалай қолдануға болады, басқа да жаңа құрылғыларды қалай қолдану керектігін білмесеңіз, робот сізге барлығын айтып береді.
Сіз келесізде пайда болған сұрағыңызды айтасыз. Робот сізге тек қалай жұмыс істеу керектігін айтып қоймай, жаныңызда жүріп, жол көрсете алады. Қазір таңда өзінің төлем терминалдары жүйесін қосты. Төлем терминалдарының жүйесінде өте ыңғайлы және өте керек жерлерде тұр қазір таңда. Бұл төлем терминалдары арқылы сіздер коммуналдық қызметтер, әкімшілік айыппұлдар және де атқару ісі бойынша қарыздар төлеуге болады. Ең басты ерекшелігі бұл Қазақстан аумағынан шетелге шығу барысында егер де азаматтарда қарыздары болатын болса, ол кісілерге жаңағы шетелге шығуға шектеу қойылады. Сол шектеуді шешу үшін біздің терминалдар арқылы төлесе, ол төлем онлайн түрде шектеуді шешіп береді. Бүгінде қолданыста Қазпошта терминалдардың 120 данасы бар. Көбі салық орындарында және әуежайларда орналасқан. Себебі, бұл аппарат арқылы қарапайым төлемдерді жүргізумен қатар онлайн түрде айыппұлдарды төлеуге болады. Оның сыры жеңілдігінде. Яғни айыппұл немесе несиенің кесірінен шетелге шыға алмасаңыз, әуежайдағы терминалға жақындап, мәселеңізді тез арада шеше аласыз. Сенсорлы экранда атқару бойынша төлемдер батырмасын басып, жеке сәйкестендіру нөміріңізді енгізіп, тексеру сілтемесі бойынша өтесіз. Егер айыппұлдар табылса төлеп, сол мезетте одан арылуға мүмкіндік бар. 2017 жылы ғана енгізілген Қазпошта терминалдары алматылықтар арасында кең қолданыста деуге болады. Егер нақты сандарды келтіретін болсақ, қала тұрғындары дәл осы терминалдар арқылы ай сайын орта есеппен 60 миллион теңгеге түрлі төлемдер жасайды екен. Төлемдердің барлығы онлайн режимде төленіп кетеді. Төлеген кезде ол бірден интеграциясы бар, бірден айыппұлдарды шешуге, қарыздарды өтеуге өте оң ықпалын тигізеді. Бұл төлем терминалынан басқа бізде де тура сондай мобильді қосымша бар. PostKizet деген. Бұл қосымшада жаңағы сіз айтып отырғандай бүткіл қаржылық қызметтерді алуға болады. Біздің жаңа бөлімшелерде халыққа көрсететін қызметтердің барлығы десем болады. Сол қосымшаның ішінде бар. Және де одан бөлек онлайн трекинг жөнелтілдіңіз. Қай жерде, қай жерден алып кетуге болады, қай жерге келіп қалғанына дейін көруге болады. Және қаржылық қызметтердің ішінде ол жерде жаңағы коммуналдық төлемдер, бюджетке төлемдер. Бізде мысалға келісім шарттар бар жаңағы балабақшалармен, немесе жаңағы жоғары оқу орындарымен және де басқа да халыққа қызмет көрсететін үлкен кішілі компаниялармен бізде келісім шарт бар. Солардың пайдасына төлемдерді осы PostKizet қосымшасы арқылы төлеуге болады. Және де бұдан бөлек ақша аударымдарын жасауға болады. Карточкадан карточкаға аударым жасауға болады, карточкадан бөлімшеге деген сияқты. Серіктес банктердің несиелерін не тапсырыс беруге де болады. Жаңағы ол жерде кредитный калькулятор дейді ғой, кредитный калькулятор бар. Ай сайынғы төлем қандай болатыны және де үстінен қанша төленетінің барлығын есептеп береді. Өте халыққа, жаңағы біздің клиенттерге өте ыңғайлы қып жасалған қосымша. Әсіресе, қазіргі қоғам үшін уақыт ең басты құндылық. Қазпоштадағы барлық жаңашылдық осы құндылықты үнемдеуге негізделген. Солардың бірі post.kz мобильді қосымшасы. Алматыда ең бірінші поштаматтар 2014 жылы енгізілген. Бүгінде қалада 9 поштамат орналастырылған. Яғни, пошта бөлімшесіне бармай-ақ, өзіңіздің сәлемдемеңізді жақын арадағы поштаматтан алу мүмкіндігі бар. Ол қала тұрғындары үшін ыңғайлы, әрі тиімді. Сәлемдемені беру процесін автоматтандырудың арқасында қызмет түрінің бағасы арзандаған. Айта кетерлігі, алматылықтар поштаматтар арқылы орта есеппен ай сайын 8500 сәлемдеме алады. Өте ыңғайлы жерлерді таптық қала бойынша, қай жерде көп алады, қай жерде аз. Оның ішінде үлкен халық көп жүретін ойын-сауық орталықтарында орналасқан, банктерде орналасқан. Біз деген поштаматты қойған кезде тырысамыз оларды күнде күні-түні жұмыс істейтін, 24 сағат жұмыс істейтін жерге қоюға, немесе біздің клиенттерге ыңғайлы жерде тұруына, үйлеріне жақын болуға. Тағы да біздің қызметіміз бар. Егер клиент поштаматқа жолдап өзінің сәлемдемесін, одан кейін ыңғай келмей
басқа супермаркеттен алып кеткізгесе, біздің Посткизет сайтынан өзінің сәлемдемесін басқа жерге жіберсе болады. Немесе почтаматтан басқа почтаматқа өзінен ғайлы, немесе супермаркеттан почтаматқа жіберіп отырса болады. Көп клиенттердің көбінесе осы почтаматпен қолданған ыңғайлы, өйткені өздеріне ыңғайлы уақытында келіп, сәлемдемені алып, сәлемдемен жібереді. Онда жаңа клиенттер жұмыстан кейін келіп, мысалы, сәлемдемесін жіберуге болады, мысалы, жұмыстан кейін келіп, сәлемдемесін алып кетуге болады. Ол, мысалы, қазір таңда ең аз уақыт деген бір клиенттерде 5-10 минутын ғана алынады. Болды. 5-10 минутында сіз сәлемдемені жіберсеңіз болады, мысалы, сәлемдемені алсаңыз болады. Сонымен қатар, Қазпоштада сұрыптау жүйесі автоматтандырылды. Соның арқасында сәлемдеме жоғалту қаупі азайып, жеткізілу уақыты әлдеқайда тездетілді. Кезінде бізде осы Алматыда Қазақстанға келген сәлемдемелердің барлығы бізде Алматыда сұрыптанатын. Бұл жерде белгілі бір адамдардан құралған штат болатын. Қателеспесем бір 30 шақты адам сұрыптау жасайтын, орысша айтқан сортировка. Сол кісілер күніне 10-12 мың сәлемдемені сұрыптайтын. Қазір бұл жерде бізде сұрыптау жасайтын құрылғы тұр. Ол құрылғы мысалы күніне 120 мың сәлемдемені сұрыптайды. Өзіңіз сезіп отырсыз, 10 есе бір құрылғы. Жаңағы 30 адамның орнына бірақ қана құрылғы бізде жұмыс істеп отыр. Сұрыптау машинасының жұмыс істеу жүйесі ұсақ пакеттердің штрих кодын оқу арқылы жұмыс істейді. Жаңағыдай жүйеге енгіземіз дедік ұсақ пакеттерді өңдеу барысында. Сол жүйеге енгізілген бойынша индекс арқылы, индексінің базы арқылы жаңағыдай аймақтарға, облыстарға сұрыптайды. Поштаның сұрыптау бөлімі шамамен 3000 шаршы метр ауданды алады. Онда Қазақстанға келетін барлық делік пошталық жөнелтілімдер келіп түседі. 2018 жылдың басында қондырылған сұрыптау машинасы қызметкерлердің жұмысын едәуір жеңілдетті. Енді бұрынғы мен салыстырғанда қазір өте оңай. Өткені бұрында бәрін қолмен істейтініміз, сұрыптағанда да дальше уже заделывать еткен кезде қолмен істейтініміз. Қазір уже осы сорт машинаның көмегімен екі есе тез жұмыс істелінеді. Өткені сұрыптау машинасы суткасын алғанда 100 мың отправление обрабатывать ете алады. Сәлемдемені лентаға қоямыз, одан ары қарай ол лентамен автоматты түрде өзінің тиісті қапшығына түседі. Сұрыптау машинасында 101 қапшық орналасқан. Бұл қапшықтар жаңағыдай аудан деп есептесек болады. Әр қапшық әр ауданға бөлінген, аудан, облысқа, жаңа қалаларға бөлінген. 101 қапшықтың ішінде жаңағыдай 4 арнайы бөлінген 4 қапшық бар. Жаңағыдай ол деген салмағына байланысты, 10 граммнан төмен салмақ, жаңағыдай немесе штрих коды қате, дұрыс емес, жаңағыдай сондай қателіктер болған жағдайда немесе жүйеде қателіктер болған жағдайда жаңағыдай 4 арнайы арналған қапшыққа салынады. Автоматты түрде өзі салынады. Бұл поштаматтармен қолдану өте ыңғайлы. Мұндай құрылғылардың әрқайсысында 56 ұяшықтан орналасқан. Олардың 8 үлкен, 16-сы орташа және 32-сі кішкентай көлемді. Қолданысқа ыңғайлы сенсорлы сұхбат экранында поштамат туралы сәлемдемені алу және сәлемдемені жіберу батырмалары бар. Соңғы команданы орындау үшін сәйкес батырманы басасыз. Қажетті көлемді жәшікті таңдап, әрі қарай өтесіз. Содан кейін сізден жіберу санаты сұралады. Әдеттегідей, құнды немесе бағалы шарт бойынша нұсқалардың бірін таңдайсыз. Жіберу кезінде басқа поштаматқа сәлемдемені алушының мекен жайына немесе индексті енгізуге болады. Айталық, нақты мекен жайға сәлемдеме жөнелткіңіз келсе, онда жіберетін қаланы, заңды немесе жеке тұлғаны таңдап, ол туралы ақпарат енгізесіз. Соңында өзіңіздің және қабылдаушының ұялы нөмірін енгізгеніңіз абзал. Деректер расталған соң тариф бойынша пошта қызметінің ақысын төлейсіз. Постамат қайтарым бермейді. Сол себепті қызмет ақысының ақша артылса, ол сомаға автоматты түрде ұялы телефон қызметі үшін төлем енгізіледі. Ал поштаматтан сәлемдемені алу тіпті оңай. Поштаматқа жақындап, сәлемдемені алу батырмасын басқаннан кейін өзіңіздің ұялы нөміріңізді енгізесіз. Сізге жасырын коды бар, SMS хабарлама келеді. Поштаматқа жазсаңыз, автоматты түрде ұяшық ашылады. Қазпошта акционерлік қоғамы осыдан 3 жыл бұрын сәлемдемелер супермаркетін ашу жобасын ойлап тапты. Кейбір кездерде бұл адам болған жерде жылдамдық кішкене баяу болады да біздің тұтынушылардың қажеттілігіне сай емес болып қалады. Сол себепті біз жаңағындай мейлінше тұтынушыларға
ыңғайлы болу үшін және де өздері келіп кез келген қызметін санаулы уақытта алып кету үшін қолданып жатырық. Бұны бастамасы деуге де болады. Алуды жеңілдету мақсатында сәлемдемелер супермаркеттер ашыла бастады. Өйткені бұрында келгенде бірнеше адам келеді, ол әр адамдың келген тауарларын беру үшін біздің жұмыскерлер шығып, әр қайсын іздеп қайтадан келгенше, 13 адамды күткенше біраз уақыт өтетін. Сол үшін жеңілдету мақсатында осы жоба ойлап табылды. Қазір деген бізде қала бойынша бірнеше үлкен сәлемдемелер супермаркеті бар. Біз оны үлкен сауда-саттық кешендерінде адамдарға ыңғайлы жерлерде жасап жатырмыз. Және де өзіміздің ескі бұрында болған бөлімшелерімізді сол сәлемдемелер супермаркетіне ыңғайластырып жатырмыз. Бұл сәлемдемелер супермаркетін түсіндіре кетсек, біздің клиенттерге SMS келеді. SMS-те көрініп тұрғандай, сол сәлемдемелер супермаркетінің қай қатар, қай ұяшықта олардың сәлемдемесі жатқаны туралы жазылып тұрады. Біздің клиентіміз келеді, кіреді, өзінің сәлемдемесін алады. Шыққан кезде біздің Қазпоштаның операторлары ол кісілерге біздің базамызда тіркеп сәлемдемесін алып кетті деп айтады. Бұл өте ыңғайлы деп санаймын, өйткені осы сәлемдемелер супермаркетін ашық қалып бері Қазпошта жағына біздің тұтынушылардан көптеген жақсы хабарламалар келіп түсіп жатыр. Ұнайды біздің клиенттерге, өте ыңғайлы деп, өйткені ол клиенттердің уақытын жақсы үнемдейді, біздің жұмыскерлерді жақсы үнемдейді. Бұрында 4 адам іздеп табатын уақытта қазір бір адам сол сәлемдемелерді беріп отыра береді. Сәлемдемелер супермаркетінде қауіпсіз деп санаймын, өйткені барлық сәлемдемелер супермаркеттері бейне камералар орналастырған, әр қатарды көрсетіп тұратын, әр клиентті өзінің қайсын алғанын алмаған. Және де басқа супермаркет, өздеріңіз білетіндей басқа барлық әр дүкенде тұрғандағыдай магнитті тексергіш бар шыға бергенде. Бұл ерекше супермаркеттен жақындарыңыздан келген сәлемдемені немесе шетелден онлайн дүкендер арқылы тапсырыс берген қандай да бір сәлемдемеңізді ала аласыз. Тек шығар жолда ақшаның орнына сәлемдемедегі штрих-кодты енгізіп, тауарды алғаныңызды растап кету қажет. Сәлемдемелер супермаркетінің ең жиі қолданушылары онлайн дүкендерден сауда жасайтын адамдар. Бұл халық үшін ұтымды әрі ыңғайлы. Және де өз еліміздегі онлайн сауданы дамыту үшін Қазпоштада кәсібін енді бастаған тұрғындарға мастер-класстар өткізіледі. Бұл бастама алғаш рет 2018 жылдың ақпан айында жүзеге асырылған. Оның ең басты мақсаты азаматтардың сандық сауаттылығын арттырып, еліміздегі электронды сауда, яғни e-commerce көлемін көбейту. Осы күнге дейін бұл тегін мастер-класстардан 50 кәсіпкер тәлім алған. Қазіргі таңда e-commerce-ның даму қарқыны өте жоғары. E-commerce-ның дамығанының Қазпоштаға тікелей қатысы бар. Неге десеңіз, бұл e-commerce-да тауарларды интернет-магазиндер арқылы сатып алу және оны жеткізу деген мәселе бар. Жеткізу мәселесін Қазақстан бойынша Қазпошта қолға алып отыр. Және де бұл мақсатта e-commerce-ны дамыту үшін жаңағы интернет-магазиндерді санын ұлғайту үшін бізде орталық аппарат деңгейінде мастер-класстар ашылған. Және де бұлар әр қалаларға Қазақстан аумағындағы шығып, e-commerce-ны қалай дамыту керек, интернет-магазинді қалай ашу керек, оны қалай жұмыс істеу керек екенін үйретіп, жаңа енді бастап жатқан кәсіпкерлерге бағыт-бағдар көрсетеді. Ол бағыт-бағдар көрсетіп, неғұрлым жаңағыдай интернет-магазиндер көбейген сайын, оның тікелей Қазпоштаға да әсері бар. Демек, бұл жерде бір жақты емес, екі жақты пайда көзделген ғой. Жобаның басталғанына бір жылға жетер-жетпестей болды. Бұл жобаның кәсіпкерлерге біз бұл жоба аясында тегін семинарлар өткіземіз, тренингтер. Ал қандай қызмет түрімен айналысатыны туралы шектеу жоқ. Қандай тауар сататын, мысалы да, ол сіз айтып, киім болсын, косметика болсын, ол уже
кәсіпкердің өзінің таңдауы. Пошта бөлімшесінде орналасқан банкомат басқаларынан ерекше. Ақшаны енгізу және шоттан шешуден бөлек. Гибридті болып аталатын банкомат арқылы бірнеше минуттың ішінде картаға тапсырыс беріп, оны сол мезетте алып кетуге болады. Оның басқа да мүмкіндіктері туралы компанияның IT менеджері Тұрғанбаев Рахым айтып берді. Бізде барлық қызметтер комплексті түрде беріледі деп ойлаймын. Мысалы, қарапайым банктерде, мысалы, сіз ақшаны шешіп ала аласыз, болмаса ақшаны жаңағы коммуналдық төлемге төлей аласыз. Біз сонымен қоса, бізде жаңағы клиенттерге әрдайым біз хабарлама жіберіп отырамыз. Өйткені мына Телеграмда өте қатты дамыған жастардың арасында, мысалы, e-commerce өте қатты дамып жатыр қазіргі таңда. Көбісі мына AliExpress сайтында жаңағы өзі сәлемдемелер алады. Біз солар барлығын соны артықшылық деп есептеп, біз соны өзіміздің банктік жүйемізге енгізіп жатырмыз. Мысалы, айта кетсем, мына алдыңызда тұрған гибридтік банкоматта тек қана ол қаржылық қызметі ғана емес қой, мұнда тек қана жаңағы пошталық қызметтер де ғана бар. Біз соны басты артықшылығымыз есептейміз. Қарапайым банкоматтарда орындалатын операциялардан бөлек, гибридті банкоматтарда Post.kz сайтын көрсетілген қызметтердің барлық түрін таба аласыз. Мұнда тіпті коммуналды төлемдерді жүргізуге және сәлемдеме статусын көруге болады. Егер де қандай да бір сұрақтар туындаса, банкоматта телефон тұтқасы орналастырылған. Бейнеконференция арқылы операторлардан тәулік бойы кеңес алуға болады. Олар қандай да бір қызметті банкомат арқылы алу үшін қандай тетікті басу керектігін түсіндіріп, орындауға тиіс операцияларыңыз аяқталғанша сізбен байланыста болады. Бұл банкоматтар арқылы тек Алматы қаласында айына 52 миллион теңгеден астам сома беріледі. Өзіміздің сөзіміз бар, мы меняемся деген. Біз өзгере береміз. Демек, бұл бекерге айтылып жатқан сөз емес қой. Қазіргі пошта ол баяғы поштаға мүлдем ұқсамайды. Баяғы поштаны өзіңіз білесіз, ескірген ғимаратта жазда болса ыстық, қыста болса суық, адамдар топырланып жиналып алған айқай-шу. Қазіргі таңда пошта ондай емес. Қазіргі пошта бөлімшелерінде клиенттерге күту залында өте ыңғайлы жағдай жасалған. Қазпоштада енгізілген жаңашылдықтардың бірі пошташы дрондар. Осыдан бірнеше жыл бұрын квадрокоптерлар сәлемдемелер мен хаттарды жеткізеді дейтін болса, ешкім сенбесте еді. Дегенмен, Қазпошта иелігінде бүгін 10 дрон бар. Таулы аймақтарға, жолы нашар ауылдарға газеттер мен хаттарды жеткізу үшін бұрындары бір көлік жіберілетін болса, бүгінде жаңа құрылғылар іске белсенді кіріскен. Бұл жеткізілу уақытында шығындарды да үнемдейді. Қазпошта акционерлік қоғамында дрондар, былай айта кетсек, поштаның сәлемдемелерді жеткізуін қызмет сапасын жоғарылатты. Дрондарымыз 100 км шақырымда ұшалады. Былайша айтқанда өзінің күнделігі бар, қай кезде ұшу керек екенін алдын ала анализ жасалады. Ауа райы жайлы, қандай ауа райы болады, жаңағы сіздер SMS арқылы хабарлама алып отырасыз ғой. Сол сияқты біз есептейміз, қашан жіберу керек, күнді жібереміз ба, кешқұрым жібереміз ба, соның бәрін есептеп отырамыз. Бұндағы басты идея ауылда 2-3 күн немесе бір апта баратын автокөліктің орнына бір күнде дронды жібергеніміз жақсы. Өйткені өзінің бір аумағы бар, дрон ұшырылады, ұшырылған кезде GPS арқылы өзінің негізі бір нүктесі болады, қай жерге сәлемдемені тасайтын. Ол үлкен адам көп жүрген жерге тасталмайды ол. Өзінің бір нүктесі болады, жаңағы ауылдағы пошташы күтіп отырады. Сәлемдемелер түскен кезде ауылдағы пошташы оны барлық сәлемдемелерді жинап алып таратып береді. Цифрландыру біз күнделікті қолданатын технологиялар мен процестер. Олар тұтынушылардың өмірін жеңілдетеді. Цифрлы технологиялардың дамуы компанияларға сапалы әрі заманауи қызмет көрсетуге көмектеседі. Оған келушілер өздері куә. Күнде алғыстарын білдіріп жатады. Цифрлы офистер ашылғалы келушілердің қызығушылығы артып, Қазпоштаның қанаттары кеңінен жайылды. Компанияда жаңғырту және қызметтерді сапалы ұсынуға өту процесі белсенді жүргізілуде. Бұл қызмет көрсетудің жақсаруын ғана емес, пошта желісінің техникалық, операциялық, технологиялық, ақпараттық жаңаруын да білдіреді. Бүгін біз оған толықтай көз жеткіздік. Сіздермен болған Руслан Өтепбай. Келесі кездескенше күн жақсы.
Thank you.